Авторитарлы жүйенің бас ерекшелігі ол орталықтан басқару принципі. Мұндай басқару жүйесі басқа аймақтардың дамуына жол бермейді. Сондықтан, Қазақстан демократиялық таңдау қозғалысы арнайы орталықсыздандыру реформаларын жүзеге асыру ұсынады. Ол, барлық деңгейдегі әкімдердің сайлануы, жергілікті өзін-өзі басқару жүйесін күшейту және мәслихат депутаттарының өкілеттілігін кеңейту. Қазір барлық әкімдерді президенттің өзі ғана тағайындайды, ал әкім болса, өзін тағайындаған адам алдында ғана жауапты. Бұл президенттің еліміздің барлық аймақтарында өз ықпалын ұстап тұруының кепілі. Осы себеппен де не Назарбаев, не Тоқаев бұндай реформалардың ешқайсысын қабылдамайды. Өзіңіз елестетіп көріңізші, әкімді жергілікті халық өзі тағайындайтын болғандықтан әкім болғысы келетін адам халықтың проблемасын шешуге тырысатын болады. Ал егер де ол халық алдында өз міндетін атқара алмаса, келесі жолы халық оны сайламайды да. Әкім, демек жоғарыда отырғандарға емес, оны сайлаған халық алдында ғана жауапты. Жергілікті өзін-өзі басқару жүйесі мен мәслихат өкілеттілігін кеңейту арқылы Қазақстан демократиялық таңдау қозғалысы жергілікті мәселелер мен сұрақтарды жоғарыда емес, жергілікті парламент қызметін атқаратын мәслихат арқылы шеше алатын болады.